Адамзат тарихындағы ең сұрапыл соғыстың аяқталғанына биыл 78 жыл. Уақыт зырғып өтіп жатқанымен 30 жылдардағы батырлар ерлігін ұмытуға болмайды. Өрімде жастар елін, жерін қорғау жолында жанын берді. Жанқиярлық ерлікпен қанша батырымыз қаза тапты. Елге деген шексіз махаббат пен көзсіз ерліктің арқасында осындай бейбіт күнге жетіп отырмыз. Ақсай қаласының тұрғыны Мұратбай Ақсақал бұл күнде үлкен толғаныс пен қуаныш үстінде. Осыдан 10 шақ жыл бұрын Ықылас Жәкібайұлының, яғни әкесінің соғыста Латвия Республикасында жерленген туралы ақпарат алып, ұрпақтары сол жаққа барып келген еді. Ал енді араға 80 жыл салып әкесінің ісі Шам Сүйінғараевтың Ресей Федерациясының бұрынғы Калинин, қазіргі Твер облысында қаза тапқан жайлы ақпарат келіп отыр. Мереке қарсаңында ақсақал балаларымен, немерелерімен орталықтағы ескерткішке гүл шоқтарын қойып, батыр бабаларымызға тағзым етті. Шам дейтін менің ағам, әкемнің аты Ықылас. Екеуі де соғыста оққа ұшырап, соғыс ардагері күні кеше дейін балдар айтатын еді. Жұрттар 9 майда бәрі аталары құрметтеп жатады. Біздің аталарымыз қайда? Біздің неге олар жоқ деп. Ал енді айтып отырмын ғой, осынан 10 жыл бұрын әкеміз табылып, жақын арада айта кететін тағы бір жаңалық. Осы сәуірдің аяғында ол кісіге медаль берген за отвагу деген. Барлық ақпаратты Мұратбай қарттың балалары Памит Народа сайты арқылы іздеп тапқан. Аты жөні дұрыс жазылғанда бәлкім ерте табылар ма еді дейді батырдың ұрпақтары. Ауданымызда табанды еңбек етіп бұл күнде 80-нің алтауына келген Мұратбай атамыз ең бастысы қайда жерленгені табылды. Бұл да біз үшін үлкен қуаныш деп отыра. Ауданымызда 9 мамыр күні Ұлы Отан соғысында қаза тапқан боздақтарды еске алып, гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Оған аудан әкімі мен тыл және еңбек ардагерлері, әскерилер мен әр мекеменің қызметкерлері қатысты. Ерлік пен батырлықты ту еткен ардагерлердің ерлігін ұмытпау кейінгі толқынның ең үлкен міндеті. Мінекей бүгін соғыстың біткеніне 78 жыл толып тұр. Бұл соғыс өте ауыр соғыс болды. Біздің совет үкіметінен 20 миллион адам содан қайтпай қалды сол соғыстан. Біздің районымыздан 2800 адам кетіп еді, оның да 1600-ді көрген жоқ, 54-55% далада қалды. Ал не айтайын шырақтарым, естеріңде болсын, бұл күн өте қастерлі күн, соны қастерлей біліңдер. Мына артымыздан еріп келе жатқан жастарға айтарым, сендер осы күнді ұмытпаңдар, оны ұмытуға болмайды еш уақытта да. Бүгінгі күні ауданымызда көзі тірі Ұлы Отан соғысына қатысқан бір ғана ардагеріміз қалды. Жеңіс күні Михаил Ивановичке ауданымыздың бір топ азаматтары барып мейраммен құттықтады. Оркестр жанды дауысты ән салып қарт майдангерге құрметін көрсетті. Аудан әкімі Еркеулан Ихсанов облыс әкімінің атынан алғыс хат табыс етіп сыйлықтарын ұсынды. Соғыс ардагері өзіне деген құрмет үшін барлық жиналғандарға ризашылығын білдірді. Мы смогли себе снажать. Қиын уақытта біз қолымыздан келгенімізді жасадық. Қатардағы жауынгерлерден бастап генерал мен маршалға дейін соғыста жеңу үшін жандарын беруге барды. Біздің бар ойымыз жауды жеңіп бейбіт күн кешу еді. Жастар да осы бейбіт күннің қадірін білсе екен. Мені ұмытпай құрмет көрсетіп жатқандарыңызға алғысымды айтам. Жеңіс күні Ғұбайдолла Жәңгіров атындағы орталық саябақта мерекелік концерт өтті. Аудан өнерпаздары 30 жылдардағы әндерді шырқап, жиналғандарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Өтепберген Қарасай, Марат Жұмағалиев, Ақжайық телеарнасы.